我叫姚尔夏提，我是一名医生。从古至今，我们哈萨克人一直珍视着自己的民族医学，精心守护着祖先留下的宝贵财富。我的奶奶传给我的爸爸，现在我的爸爸在传给我。我也想努力学习，有一天也可以继承和发扬我们的民族医学。таңертең қызмет уақыты өшіп қалыпты ғой. Болды, жинастыр. Қызметке шығайық. Мынау әйе дейді. Ермен. Және ерменнің жапырағы. Бұл ермен неше түрлі болады. Соның ішінде бізге мына көгермен. Соның жапырағы әдетте бұл жел қызу тарату, ыстықты алу, бауыр ауруларына, onun göre sırttan cıvartlardı teri avrularına. Отарбай деген жігіт, Балаға сол негізін су өткен бүйрекке. Содан қақпаға мынау бүйрек ауыратын, екі ауыратын kişilere tez ilgileten akbadı. Çöpler işip жатсың ғой, Мынау жел құзыр етіп бұлын қауыны, тоңқыны шемген жия. Бұғанан дәрі тағамыз. Дәрі таңғанда біздің өзіміз чапталғы болу. Міне, дәрі жасалған дәрі, дәрінің аған чаптап. Қалайсыз, жақсы ба? Тамызды ұстап көрейін, Сарыңызды ұстап көрейін. 下班了，叫我爸回家吃饭吧。Kendi istemişsin falan. Bunun taşında olmadın mı? Vardım. Ne gidiyorsun bugün? Başı benim var mı? Cana gidiyor.